Да, бұл жерде бізде ешқандай нақты мәнде минус дубрас түшке тең емес, ә, тангенсімізді. Сонда біз формуламен жаза береміз. X тең болады. Арк тангенс минус 3,5 қосылған пиен. Осы жерден бізде арк тангенсті минустан құтылу үшін біз минусын тек қана алдына шығара салатын едік, ә? Минусын алдына шығара саламыз. Мына жерде плюс 3,5 қалады. Мына жерде ше n тиісті z жиынына деген нәрсе бар. Біздің жауабымыз мына соңында тұр.